Хабар арнасында жаңа туынды. Бүгін қалын көрерменге «Ана жүрегі» деп аталатын әлеуметтік драма ұсынылады. Сериалға арқау болған оқиғалардың барлығы өмірден алынған. Басты кейіпкер 25 жастағы Райгүл есімді судья. Ол 30-ға келген ұлы Арманның әр ісіне араласып, көп жұмысына тосқауыл болады. Тіпті өз еркімен өмірлік жар таңдауына да қарсы шығады. Кинокартинада адамдар арасындағы текетірестен бөлек қуанышты, қайғылы жағдайлар қатар көрсетіледі. Сценарий автора белгілі продюсер Гүлнұр Мамасарипова. Режиссері Санжар Омаров. Алғашқы серияны бүгін арнамыздан сағат 21:30-да көре аласыздар.